지금 봤어. recording in progress. registrację procesu. Ахренда поставили мы себе. Құрметті ауыл тұрғындары, Нұрстан Брайбұрын Жәнекен арнайы бізге хат жіберген. Ол Жәнекен қоғамдық тыңдау жүргізу туралы сценарий бүгінгі бойынша енді сәлеметсіздер мен құрметті қоғамдық тыңдаушылар, қатысушылар. Енді өзім де конфликт ететін болсам, осы жердегі Таскен ауылы, Қошайлы ауылдық округтің әкімі Қожаев айдын аты қанышы болады. Енді мына бүгінгі тақырыбымыз Қазақстан Республикасының экология заңнамасына сәйкес сити контрибьюшн Қазақстан филиалы Талдықорған қалбата өскен республикалық маңызы бар автомобиль жолының 6-11 жол учаскелерінің 615-880 километрді реконструкциялау үшін пайдаланатын Абай облысындағы 19 учаскеде кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру бойынша 2024 жылға дейінгі кезеңге арналған тау-кен жұмыстарының жоспары бойынша ашық жиналыс түрінде қоғамдық тыңдау өткізіледі. Осы қоғамдық тыңдауға бүгінгі күні ақсақалдар алқасының мүшелері отыр, қоғамдық кеңестің мүшелері, қоғамдық кеңестің төрағасы отыр, Алжар аудандық қоғамдық кеңесінің мүшесі отыр. Бексен Шакерұлы, Қайырбек Тасболат Ахметұлы, содан кейін Сабыров Тұңғышбайұлы отыр. Одан кейін осы жерде жергілікті мамандар, жер маманы, бас мамандар қатысып отыр. Қоғамдық тыңдау жергілікті атқарушы органдардың мүдделі қоғам ұйымдарының жергілікті тұрғындардың қатысуымен өтеді. Қоғамдық тыңдауды ашық деп жариялаймыз. Сондай ақ қоғамдық тыңдаулар өткізу қағидаларының 22-ші тармақшасына сәйкес залда аудиожазба, бейнежазба жүргізіледі. Қоғамдық тыңдауларды өткізу кезінде нақты жұмдалмаған және ескертулер мен ұсыныстардың мәнін көрсетпейтін немесе қоғамдық тыңдаулардың мәнін анық қатысы жоқ тыңдаулардың барлығы қатысушылардың жай көпшілік дауысымен дауыс беру нәтижелері бойынша мүдделі мемлекеттік органдар мен жұртшылықтың ескертулері мен ұсыныстары ескерілмейді. Қоғамдық тыңдаулар өткізу үшін төрағаның қатысын таңдау қажет. Қоғамдық тыңдаулардың төрағасы ретінде жергілікті атқарушы органның өкілі ретінде өзім төраға ретінде қатысам. Одан кейін мына жерде жер маманы қатысып отыр, одан кейін бас мамандар қатысып отыр. Осы сіздердің асқар сенгіші хатшы. Дауыс беруді сұраймын. Кім жақтайды, кім иә жоқ деген қарсы қалыс жоқ еді. Қоғамдық тыңдаулар қазақ орыс тілінде өткізілсе, бізде енді мемлекеттік тіл қазақ тілі болғаннан кейін қазақ тілде өткіземіз. Оғанда дауыс беріңіздер. Қарсы қалыс жоқ қой, мемлекеттік тілде өткіземіз дұрыс. Күн тәртібінде хабарлауға рұқсат етіңіздер. Енді осы Талдықорған қалбата өскен республикалық маңызы бар автомобиль жолының 6-11 жол учаскелерінің 615-880 километр реконструкциялау үшін пайдаланатын Абай облысындағы 19 учаскеде кең таралған пайдалы жазбаларды өндіру бойынша 2024 жылға дейінгі кезеңге арналған тау-кен жұмыстарының жоспары бойынша баяндамасы. Енді ашық жиналыстардың арқылы қоғамдық тыңдауларды өткізу регламентіне тоқтала кетсек, және қоғамдық тыңдауларға қатысушылар тіркеліп отырсыздар, ұсынылатын регламент 10 минут уақытын қойып алайық, оны қарсы қалыс жоқ болатын болса, одан келіскен уақытта қоғамдық тыңдауларға ашылуы ұсынылатын регламент 5 минут, баяндамашылардың сөз сөйлеуі 10 минут, баяндамалар талқылау 10 минут. Барлық жиналыстарға қарсылықтарыңыз жоқ болса, бірауыздан баяндамалар бойынша қоғамдық тыңдауларға қатысушылар ескерту мен ұсыныстарын тыңдалады және баяндамалардың өз кезегінде қоғамдық тыңдауларға қатысушылар ескертулер мен ұсыныстарына байланысты жауап беріледі. Қоғамдық тыңдауларды қорытындылау ұсынылатын регламент 5 минут. Қарсы қалыс жоқ болатын болса, бастауға рұқсат етіңіздер ме? Баяндамашылардың сөздері сөз берейік. Сәлеметсіз бе, Таскескен ауылының тұрғындары. Бүгінгі қоғамдық тыңдаулардың тақырыбы Талдықорған қалбата өскемен республикалық маңызы бар автомобиль жолының номер 6-11 жол учаскелерін 615-880 километр реконструкциялау үшін пайдаланатын Абай облысында 19 учаскеде кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру бойынша 2024 жылға дейінгі кезеңге арналған тау-кен жұмыстарының жоспары. 19 учаскенің
тапшырышы City Construction Co. Ltd. Қазақстанда филиал болып табылады. Есім Мұбарак Рүстем болады, туы 720 өкілімін. Сол осы тау-кен жұмысының жоспары әзірлеу үшін осы экологиялық кодексқа заңнамаға сәйкес сондай қоғам тыңдаулары біз өткізудеміз. 19 участоктың ішінде Үржар ауданында ол 8 участок орналасқан. Ең жақыны елді мекен Таскескен ауылы болып табылады. 5.5 шақырым ара қашықтықта орналасқан. Номер 7-ші карьер километр 680 деп табылады. Оның жалпы кен орны 8.5 гектар құрайды. Ал жалпы 19 участоктың 163.44 гектар. Оны қазу мерзімі бір жыл болып табылады, 24 жыл соңына дейін. Яғни ол действующий карьер, оны ұзартып отыр City Construction компаниясы. Нақты Үржар ауданында орналасқан номер 3-ші километр 634-ші, номер 5-ші карьер 656-ші километр. Тас карьер АС Камень, баяғы Астана автостройдың карьері. Және ААС Каракольская, ол ПГС карьері. Тас карьері 661 километрде орналасқан, ал ПГС карьері 671 километрде. Сосын номер 7-ші топырақ карьері 680 километрде. Және де тағы бір тас карьер, Таскескен 1 деген карьері 685 километрде. Сосын Аягөз бен Үржар ауылының шекарасында КДС 4Р және КДС 4 деген қасындағы расширение. Жалпы 8 карьер осы зонаға әсер етеді. Ең кері әсер келтіретін ол шаңбой, сосын тас карьерді бурозорный работа болып өткізіледі. Оның санитарный зонасы 500 метр, 500 метр айналысында ешқандай елді мекен жоқ, және де кафе немесе адам өтетін жол жоқ осы жерде. Сосын сол экология кері әсерін келтіретін шан ғана болып табылады көзі. Және тұрмыстық қалдықтар, яғни твердый бытовой отходы орысша айтқандай. Осы екі ластау көзін алдын алу үшін City Construction компания жоба бойынша күнде жүріп водовозбен су себу керек, яғни пылевое подавление шанды бастыру үшін. Ал қатты тұрмыстық қалдықтарды азайту үшін, яғни қоршаған ортаға лақтырмау үшін, оны темір контейнерге жинап және мамандырылған аэрализацияға беріп утилизацияға жіберу керек. Енді қысқаша айта кетейін, мына карталарыңызда бар негізі орналасқан жерлері. Біз қазір 19 участок ұзартқанымен Абай облысында, алдында 42 участок болды. 42 участоктың уже көбісі бітті, рекультивацияға жүзге асырып жатыр. Ал мына 19 участоктың келесі жылда 25-те рекультивация, яғни рекультивация деген қазақша қалпына келтіру жерлері. Оның екі кезеңі болады, технический және биологический. Технический да бортта тегістейді, 10 градусқа дейін және житняк деген шөпті отырғызады, егер шөп өспесе шөп жерде. Ал қалған 44 участоктың осы жылда бастайды рекультивациясын. Сол мен баяндамам аяқталды. Егер де бір сұрақтарыңыз болса, егер де мен өзім бір нәрсені айтып қай кетсем сұраңыз, және филиал сектің өкілдері осы жерде болды. Алып қосарларыңыз болса айтсаңдар, енді біздің ауылдың тарапынан азаматтар қатысып отыр, өздерінің сұрақтары бар, тас қоятын талқылаулары. Осы жерде айтылған нәрселер орналу керек деп ойлаймын, өйткені алдынан қазір отырыстарда айтылды, сол ой қалып қалды, содан біраз өмір көрген өзіңіз болса айтыңыз. Біз өткенде тура осы мәселені қайта қозғаймыз, сонда анау бұл жерде карьердің бәрі біздің осы ауылда 4000 бас малдың жайылысы. Ол соларға қазір ең қауіпті болып тұрмын. Жанынан құлап мал шығып өтті болды. Екі сиыр өліп қалды. Екі сиыр, үш ұсақ малды есептемеген. Енді оның үшерін төріп отырған ешкім жоқ.
Сондықтан мұны қай уақытта бастап қол қылады мінекей уже. Өткенде бір қыз бала келген уже биыл бісміллә деп қол қаламыз деген. Ол әлі ешқандай өзгеріс жоқ. Ал енді өзің айтып отырған жаңа водовоз деген бұл вообще болған жоқ. Болған жоқ. Ол жоқ. Мен осы қанша жүрмін, мен көрдіңдер мысалы да. Орындалмайды. Сол шаң қалып тұр. Енді мұны мысалы егер дейтін болса, бізде түсіреміз де ақырын ғана неге әлеуметтік желіге салып жібереміз, егер нетпейтін болса. Мен сендерді қашан іздеп жүрмін. Ең бірінші мына карьерді қолға алу керек. Өзі талай біз осы жол жасағандарды көріп жүрміз, бұлар өтірік босақтысы жоқ, түк жоқ, кел любой жерде ақшаға жетіп қазат апарып тастай береді. Ол топырақ ана трассаға келе ме, келмей ме. Бұрын совет үкіметінде Шолпан Мержанға карьерден ғана алып жүрді мысалы, білесің? Иә, бірақ. А қазір любой жерде алады да сала береді. Іспітті қуып еттердің бәрі кеткеннен кейін біз тұрлап қалып жүрмейік дегенде. Сондықтан ең мына карьерді қай уақыттан бастап жаба бастайсыздар, соны бүгін протоколға кіру керек тағы. Ең бірінші халыққа керек. 4000 бас сиыр қара мысалы сол жаққа жайылады. Қой деп есептемеген. Ол претензия. Жоқ, 18-те содан кейін дұрыс айтасыздар. Ол не мынау мост салынып отыр қазір бізде. Көпір. Соның жанында сіздер көрсеңіздер, халықтың малы деп отырған суат бар. Тұма бар. Сол жабылмау керек ол суат. Ол халықтың малы суат жабылатын болса, ертең бұл су не болады? Иә. Бір жолдың жағасын өздеріңіздер көріп отырсыздар ғой. Соны ескеріңіздер. Жер астынан шығып жатқан тұма ғой. Ол деген былтыр мына кім суянып отыр ғой, қарақолдың астында бұлардың главный несі офисі. Бардық, бұл кісімен осы жерде келіссөз жүргіземіз дедік. Одан кейін біраз нәрселерді ауыл тарапынан ұсыныстарды айттық. Договор ретінде дедік, бұл кісі қол қоюын бастады. Енді мына халық Таскент жанында неткеннен кейін халықтың біз атынан мына кісілерге осы кісілердің бәрі халықтың өкілдері, ресми өкілдері болып саналады менен бастап. Енді ауылдың жанынан негізі еткеннен бір техника жағынан болсын, басқа жағынан болсын көмегімізді сұраймыз. Сол кезде көмектесіп қол ұшын берсе, енді не етеді ғой, ауылдан біз су беріп отырмыз бұл кісілерге, светін бәрін етіп отыр, енді ол өкіметтің нәрсесіне жасалып отырған нәрсе. Бірақ дегенмен де назар аударар болса, халықтың да мына жақта бар екенін бір қол ұшын соғысса, техника жағынан болсын, басқа жағынан болсын енді. Әртүрлі жағдайлар болады. Бұл кісілер кеткеннен кейін одан кейін бұндай техника да қайтып оралмайды. Бұдан бір кішкене көмектессе халықтың өзі ұсыныстары өзі. Оларға нақты қандай техника, нақты қандай жұмысқа алу керек та оны. Қай уақытқа мысалы бір аптаға бір күнге мысалы сондай. Бізде ол жағын ойластырамыз дейді. Қазір бізде қарбаластық жұмыс жасалып жатыр. Егер уақыт шығып жатса, халықтың талабына сай бізде техника шығарып беруге тырысамыз. Бізде ана қазіргі кездерінде ана алдында мына 8-ші лоттан көмектесті ұжан болып, енді оның техникасын берем деп отыр. Сондай ақ мына бізде екі көшеде қасында осы көшемен ана ең главный көшеде биыл білесіздер үлкен су тасқыны болды. Жан жақта батыс қазақстанда болып отыр, қазақстан бойынша үлкен он облыстар үлкен не болып отыр. Қаражаттың бәрі сол жаққа кетті. Енді спонсор табыңыздар не тарапынан бір көмек болса деген халықтың ұсынысы да, біз осы екі көшеге ямышкин жұмысқа көмектесе деп ойлаймыз асфальтқа. Шопырлар дейді. Мы сейчас на Казахстане.
Мүлчек? Айтай мен саған, суян ғой анау дейді. Қазір бізде де асфальт жұмысы жүргізіліп жатыр дейді, қарбаласыз. Жоқ, бұған екі көшеге ары кетсе, ана жолы ұжан университеттен 10 тоннадан кетеді жоқ, ямшын ұрдан. Ары кетсе. Ямшын ұрдан. Ямшын ұрдан. Ол бұған байқа. Қолдың асфальт емес. Қолдың жатақ қолы ғой бұл айтқанда. Түгенде емес. Ну, сильно бывает, должен говорить, действительно, мы это сделаем, я понял. Асфальт пиздец, так что вот это дает. У Жамбода берем до Дмитрия, у Жамбода до Укулера друга, вы всегда когда это вырос, так? Укулера, кейс его не взял. А, кейс его, вы же не взял. Он, я думаю, мы желаем, там, никому бастер не пьет, и он, кишки не сильно, да? Кишки у Жамбода особо через депрога. Алдын қазақша да орысша. Екі де. Артында тағы қазақша орысша. Не болмады, жағдай болмады. Бүгін десе ол жерде болады. Енді бүгін тағы қалай болады, мен қарбаласқа көрсетсем де барамыз. Енді қандай құрылыс болсын, енді карьер қазу кезінде мына ауылдың әкімшілігімен, ауыл халқымен ақылдасқан дұрыс. Ана жалы малдың жайылымын қазыпса да өткенде екі ай бұрын келген, енді 40 градус көп бәрін етіп дұрыстап қоямыз деген әрі ешқандай жұмыс жасалған жоқ. Көктемгі су жиналды және малымыз өнеп жатыр, халық шуласа қиын болады ғой. Әмбе анау шаң тозаң көтеріледі, экологиялық, экологияны ойлау керек. Сол үшін мына жергілікті жерге мына көп сұрап отырған жоқ қой, мына халықтың да кішкене көңілін нету үшін мына көшелердің бәрі ойдым ойдым түсіп кеткен. Соны бір жасауға енді көмектерін ақыздап беріп жатыр ғой, бермей жатыр деген жоқ. Бірақ сонда да көмектесіп жергілікті халықпен санасқан дұрыс. Оны заңда да сондай жазылған. Соны ескерсеңіздер. Халықтың талабы ол. Халық бізге айтады, біз сіздерге айтып отырмыз. Ертең халық ана жерге барып шулап бар болатын болса, түгел атқа мініп, сонда уже жағдай басқадай болып кетуі мүмкін. Өзіңізге тапсырамын, бұл кісі аудандық мәслихаттың депутаты, жақында 31 мартта сайланған халық депутаты. Енді ана өздеріңіз трассқа жақын болғаннан кейін айдаған жерді қаздыңыздар анау арасын десептеп экономический е ол енді сіздерге выгодный болып тұр ғой алыстан тасымайсыздар әне сол үшін әйтпесе бұл жергілікті мысалы алыс бір жерден беруі мүмкін мысалы халыққа ешқандай жайылым емес мысалы бір төбені беруі мүмкін онда сіздерге де мүмкін минус болып кетуі мүмкін және қаржы жағынан басқа жағынан экономика жағынан сондықтан ана жерді қазып бастадыңыздар бірақ енді жерінде несін тыңдауға нелеріңіз болу керек ықпалдарыңыз Екі күн ғана қойылды ғой. Здравствуйте, хорошо. Бұл жерде біреу ана өзінің бір бас пайдасы үшін сұрап отырған жоқ, мына халықтың жолы, ешкім жеке меншігіне несін сұрап отырған жоқ. Тек ана жергілікті жердің, көшелердің, халық жүретін жерлер. Ертең халыққа да айтамыз біз, міне, олар да осылай жасап беріп жатыр бізге, жақсылық жасап беріп жатыр деп айтып жатыр. Жазып та жатырмыз бізге. Әлеуметтік желі білесіздер, қазір интернет желісіне бәрін қойып отырмыз. Сити компаниясына жасап отқан көмегі, мына нетіп жатқандар ұжамға жіберіп отыр мұны. Онда енді рахметімізді нетіп жатыр. Ана кімге де айтасыз, Суянада оның несі болатын болса, осындай көмек жасаймын. Былтыр жылы нетілген жоқ, әлде ол тарапынан көмек болған жоқ Суянада тарапынан. Ұжамға рахмет бұл жақ тараптан жақсы көмектесіп отыр. Ұзақта екі ауыл бар ғой, қарақол мен жолпан. Қарақолдан көмек сұрап отыр. Не сұрайды ғой? Ол заңдылық иә. Иә, сол үшін сізген жаққа да жете алмай жатыр. Өйткені Марат бар, кім бар. Жоқ, оның техникалары қазір бізде жұмыс істеп отырмыз жерде. Жақын біз мына әрі қарата жұмыс істейміз. Жоқ, мына моста да осы күндері сұрайды. Сағаттан бастадық. Жоқ, мост. Моста субподрядчик. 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 Бәрі сіздерге бағышты оларда не дейтін болсаңыз да. Субподрядчик. Бәрі ол ситикке қарайды ғой. Айтып ситикке қарайды ғой. Ситикке ситиктің субподряды болады. Жауапкершілігі ситикте ғой. Мына бір адамдар жатып тұрған сіздердің алып қалған ғой. Басқа сіз айтыңыз. Айтыңыздар. Я кредит погрузчик кидаю. Кредит погрузчик кидаю. Рахмет, өте сапал жасады. Енді, на ел, бізге бір күнтөк дейді. Күнтөк сен қашан жаясыңдар дейді, енді қашан каток жүресіңдар дейді. Соған енді катокқа тез арада көмектесеңіздер дұрыс болады.
Түсірген тасымызды көрдіңіздер, құрмет келеген үшін кезекте түсіреміз. Кезекте түсіреміз. Жай ауданлар жүруге мүмкіншілік қолмайды деп, сізге қатарға мәтімге звондап, маған звондап. Кешейіптің кезеген. Сізді бермейді ғой, біз ғана төп-төп тұстады ғой, енді соның жайғанға неткенге бір кісілер айтып жатыр. Біз енді ауыл әкімшілік тазалықты қолдарында бәрде қағасына сіз, бізді мәшінен кіргізе алмайды, үйіліп жатыр, қалай шығамыз деген әңгіме. Енді әңгіме болып жатыр ғой халықтың арасында. Мынаны жайып тастаңыздар деген сияқты. Біз мусорымыз шығара алмай тұрмыз деп осында халық. Енді халыққа ешкім жаға бермейді, бірақ сонда да енді әңгіме ғой енді. Қапалқа көп жұмыс емес анау? Иә, көрдік, бірақ өтсе болды ғой. Кіргізіп жібереді, иә. Одан кейін топырақпен араласып өзі тұрасып болып кетеді. Қорытынды жасаңыз ба? Енді тағы да алып қосарларыңыз бар ма? Нұрбек айтса береді. Нұрбек айтты, Нұрбек айтты береді. Одан кейін мына бауыр мына бер жағынан бір тағы бір субподрядшы келді ғой. Бәленбай мәшті қойып қойды ғой, 20 мәшті тұр ғой. Жігіттерім мен айтып қойдығым жұмыс болмайды деп айтып қойдық уже. Әйтеу бәрі соған барып көп ады. Бізден келіп сұрайды ма? Бізге айтқаным, что енді оның бәрі жүргізсе керек еді. Сол машина тіркей алмады. Растаможкадан шығарып алды да біз жаққа қарай тіркей алмады. Бәрі сол Қытай нөмірімен де бәрі. Бәрі тіркей алмады. Ана жігіттер зонда енді жұмыспен қатылмай бос қалады отағы? Босқа қалып тұр, пока қалып тұр. Қалай болады, сразу же Шешу жолдары болса тағы етесіздер ғой. Өйткені бізге жүгінеді ол кісілер тағы ойғыналар басқа жақтан оралымнан дәрі болып жатыр дейді. Андай сынында алып қашқан сөздер көбейді ғой. Айта беріңіз сол проблема. 17 адам жүр ғой қазір жұмыс істеп жатыр. Әлі дайын ғой. Айтамын ретінде басып қалса. Сұрақ қой. Алматық келісу бар ма? Қандай? Алматық келісу бар ма? Алматы. Согласование в территориальной инспекции. Бассейновая инспекция, лесной комитет лесного хозяйства. Да. Я баровал действующий объект. Угу. То есть чё, договор на бару вахтен создал, да? А, договор на реконструкцию дороги доп. Соглашения Минсозл до Казавтожол Минситик на Расанда. Жақсы, рахмет. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Соқ болса, қорытынды жасайық. Жалпы ешкім қарсы емес, бірақ мына экологиялық несін, заңнамасын сәйкес орындалсын деп. Сондай келісімен бәрі жақтайды деп ойлаймын, иә? Енді төраға. Сұрақтар мен талқылаулар енді айтылды, енді осы назарға алынса деп ойлаймыз. Бізден бір ғана нәрсе нәтиже шығу керек, айтқандай бұл кісілер ұсыныстар білдіріп отыр. Сол үшін жүрген общественный слушание қоғамдық тыңдау жасалып отыр. Бұл ұсыныстардың бәрі ескеріліп, сол орын алуға соны күтеміз нәтижесін. Тыңдаулардың нәтижелері бүгінгі талқылаудан кейін айтылған ескертулер және ұсыныстар ескере отырып, қоғамдық тыңдаулардың хаттамасы ретінде рәсімделсін. Осы тыңдауларда айтылған барлық мәселелер, ұсыныстар мен ескертулерге бірыңғай экологиялық порталда, сондай-ақ тыңдаулардың өткізгеннен кейін Абай облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы мемлекеттік мекемесінің интернет ресурсында 2 күн жұмыс күні ішінде қоғамдық тыңдауды өткізу қағидаларына көзделген мерзімде жарияланатын хаттамада көрсетілсін. Енді бұл кісілер енді интернет ресурсқа жарияланады, одан кейін сізге сілтемесін жіберсеңіздер, өйткені мына кісілерге осы өткізген нәрселе бойынша жіберуіміз керек. Жақсы. Бұл қоғамдық тыңдаулар аяқталды.